Ассалому алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Сүйінбаев Абиулла. Бүгінгі таңда елімізде болып атқан коронавируске байланысты дағдарыс кезінде билікке қоятын талабым. Мына еліміздегі барлық Қазақстанның азаматтарына 100 мың теңгеден жәрдемақы, бір реттік жәрдемақы берілсін. Және де тез арада ол іске асырылсын. Және екінші, мына барлық мұнай өнімдері, заправкілерде бензиндер, дизель топливалар 75%-ға бағасы төмен түсірілсін. Себебі қазір мұнайдың бағасы 3 есеге арзандап кетіп отыр. Сосын және де міне газдардың бағасы, газ заправкілерде мына тұтынушы газдардың бағасы 50%-ға төмендетілсін. Және де талабым мына медицинский персоналдарға, мына медицина қызметкерлеріне айлықтың үстіне 100 мың теңгеден қосымша айлық жалақы қосылсын, мына коронавирус біткенше. Сосын және де мына несиесі бар, несие төлеп жатқан Қазақстан азаматтарына несиелері 3 айға тоқтатылсын, ешқандай үстіне өспесін және қара тізімге алынбасын. Тағы да қоятын талабым, осы дағдарыс кезінде мына Армениядан кіргізген көліктердің үстіне қосымша төлемақы төленбесін, тегін тіркелсін, көліктерді тегін тіркеуге алынсын. Вот. Және де мына медицинаның барлық саласы тегін болсын, халыққа жәрдем берілсін. Және де мына студенттердің оқуға төлейтін төлемдері 50%-ға жеңілдік жасалсын. Осыны мына үкіметтен мен талап етем. Осы орындалсын, халыққа жағдай жасалсын. Және де барлық қазақстандықтарға айтқым келгені, осы челленджді қолдап осы үкіметке талап қойыңыздар дегім келеді. Алға көше партиясы, алға Қазақстан!